Сәлеметсіздер ма? Абыхан атаның үйі осы мекен. Қалымжан апа, сіз боласыз ба? Мен Жазира Бегалы, Даудамайсыз бағдарламасынан. Кеше сізге хабарласқан мен болатын. Атамыз қайда? Атаңыз үйде. Оқысының құжаты қайда кетті? 90-шы жылдары ала сапыран кезінде жоғалтық бойдық. Қандай төл құжат болды атаңыздың қолында? Атаң қолында. Қытайдан кегенен кейін қызыл паспорт алдық қой, соны жоғалтық бойдық. Содан бер қарай неше қудаладым, өзім 2 жыл қудаладым. Өзім жақыт пенсия алам. Кәрілік жөнінде шықтым, 18 мыңға шыққам. Содан бері неше жыл қудаладым, әл болмады. Дүнігін шаршағаннан кейін тастадым. Біреулер жасап беремін деді, одан да әл болмады. Қурайлы тауының бөктерінде орналасқан Алматы облысының Кеген ауданындағы Тұйық ауылының тұрғыны Абыхан ата әке шешесімен 1962 жылы 16 жасында ата жұртқа оралды. Өткен ғасырдағы кеңес өкіметінің төл құжатын қайда және қалай жоғалтып алғаны қарттың есінде жоқ. Қайда жоғалттыңыз? Қайда жоғалғанын білмеймін, қалтымнан түсіп қалды. Мал бағып жүргенде. Сол күйі жоғалды, соны не істеймін? Қай жылы жоғалтып алдыңыз? Қай жыл екенін ұмытып қалды. 90 жыл ненің іші болды. Сонда жоғалттым. Талай рет әкімге де бардық, мына әкім де болды. Оның алдындағы әкім де ой жөндейміз деді мақұл. Содан неге бардық? Кегенің әкіміне. О Кегенің әкіміне 3 рет бардым. Қызымды сүйреп. Шерет барғанда дей жәнделеді, Алла Акбар шығарып салады болды. Әкімдерден үміт үзген ақсақал бір дорба құжатын құшақтап аудандық полиция бөліміне барады. Бірақ төл құжаттың түбіртегі табылмады. Мәселе шешілген жоқ. Құжат жоқ. Ешкім сізден құжат сұраған жоқ па сол аралықта? Ол құжатын қайда деген адамды көрген жоқ. Қытай әсіп жүресе кім біледі оны? Ояны білет бар. Солдатқа барған Украинада 1 жыл болдық, Ташкентте 1 жыл болдық. 69 жылы солдаттан қайтып келдім. Яғни сіз Қытайдың да азаматтығын алған жоқсыз? Алған жоқ. Ояқтан келгенде бізге құру өшірге келгенде әлі не берді әлі болды. Бір ақ қағаз берді, ол ақ қағаз. Сонда қалай өттіңіздер шекарадан? Шекарадан кәдімгідей тізімменен немен өттік. Әкелеріміздің паспорттері болды. Несі болды. Солармен өттік. Яғни ол кезде сіздерді әкеліп осында жайғастырды. Ешқандай қиындық туындаған жоқ. Қытай мектебінде Абыхан ақсақал 2 жыл оқиды. Ата-анасы, бұғанасы қатпаған баласын ертіп мал бағуға аттанады. Ғалымжан апада 8-ші сыныпты бітіргеннен кейін әкесімен бірге қой бақты. Шолақ Қорғаны районы дейді, сөйірді 14 жылға шейін қой бақты, тастап қой. Жерді жүріп аттан жауылдық. Оған мәжілісе қабар, мәжілісетін сол дәукіметтің бәрі жөндеп бергеді. Қайтып бөлді. Яғни еңбек кітапшаңыз бар? Бар. Әскери билетіңіз бар? Неке куәлігіңіз бар? Ал енді неге құжат берілмей жатыр? Білмеймін неге бермейтін. Әйтеу анау дейді, мынау дейді. Шығарып салады, соны қайтып келеміз. Еңбек кітапшасында Абыхан атаның бірнеше жерде жұмыс істеген айғақтайтын және осы біздің Қазақстан аумағынан ешқайда кетпегенін айғақтайтын міне құжаттардың барлығы бар. Кімнен кеткен салғырттық екенін әзір анықтаймыз. Енді апа, сіз қайда бардыңыз, кімге шағымдандыңыз? Біресе ана жаққа бар дейді, біресе мына жаққа бар дейді. Өзім жаңғыз пенсия аламын, құжат ақша жетпейді қазір, бәрі қымбатшылық қой. Біресе Алматыға бар дейді, ой жаққа барып келемін. Міне сондай. Алматыға не үшін барасыздар? Документ әкел дейді. Қандай документ? Бір справка береді екен ғой, білмеймін қандай справка. Мынау неке куәлігі екен. Бірінші мәрте көріп тұрмын мындай неке куәлігін. 87 жыл берілген екен. Біз не қылғаннан кейін? Бірақ 42 жыл бірге тұрмыз. Бірге тұрып келетінбіз. 79 жылы үйленіп бардық. Содан кейін барып осы 87 ма? Сол жылдары алдық паспортты. Неке куәлікті. Оған дейін біз мал бағып жүрдік. Ана аудан орталығы алыс болды. Күніге бара алмайсың.
түнігейін алып бір барған кейде әкеп берді бізге. Яғни сіздерде үйлені тойда болған жоқ қой? Болған жоқ, отай қақы. Ақы, ақы өліп күйімек тұрмай, ақы орып алды саған жоқ қой, о кезде. Қойдың соңында жүре берді. Шалым текеміз, мал бақ. Неге апаға ақ көлік кигізбедіңіз? Гүл сыйламадыңыз ба? Ақ көлік төзі кимек отыр, кемейді. Гүл сыйламадыңыз ба? Қалай үйлендіңіздер апа екеуіңіз? Қашқан күйі кім кетіп тұра өтіп кетті қой. Құсы бала деген деп қашты қой. Әкеміз қатал кісі болған қой. Ұрып өлтіре деген деп қашып кетті қой. Біз қашып кеткен әкеміз қашып кетті қой. Атамен қалай таныстыңыз? Бұғысымен айтыңыз жүріп таныстық қой. Қай жерде таныстыңыз? Осы кегенде жүріп таныстық. Қашып кету туралы шешімді кім қабылдады? Екеміз бірдей қабылдады. Ата неге үндемейсіз? Сізді алып қашып кеткен сияқты ғой. Әскерден оралғанда Абыхан Мұқанов 18 жастағы Ғалымжан Аруды бір көргенін ұнатып, ессіз ғашық болыпты. Қыздың әкесі қарсылық білдіреді. Әке батасын алмаған екеу бой тасалап кегеннен автобусқа мініп Алматыға аттанады. Әрі қарай Түркістан облысының Созақ ауданындағы мал фермасын паналайды. Срочный бірдеңке деген хат жазады ғой. Тез барсын деген сияқты. Сол кезде хат арқылы жіберді. Бұндай махаббат оқиғасын кітаптан ғана оқып едім. Сіздерді нағыз махаббат деуге болады ғой. Кітапсыз махаббат болды. Олар 42 жыл бойы қол ұстасып өмір сүрді. 4 перзент тәрбиеледі. 15 немеренің ата-әжесі. Ал біз көршілерінің пікірін тыңдадық. Азаматтығы анықталмаған адамның құжатын рәсімдеу үшін ең алдымен көршілерінен куәгер ретінде түсініктеме алу керек. Сіздерден сондай түсініктеме алды ма? Алған. Бабақан менен абақан менен 67 жылдан бері қарай бірге жүреміз. Әрі көршіде боп тұрды бас жүрді. Енді бұл армияға да барды, жұмыс істеді. Жаңалығы Шымкентке барып, бәленбай жүріп барып келді үйленгісі. Ауылдастары да көршісінің сағызша созылған құжат мәселесінің неліктен шешілмейтінін түсінбеді. Одан әкім ана кімдерге тапсырған берген ауыл әкіміне. Одан кейін жаңағы неге берген ауданның неге? Полиция басшыларына. Сол жаққа жөндейді деді. Куәлік алмай ана паспортқа жібере алмаймыз дейді. Паспорт ұстарға барса куәлігін керек дейді. Жақсы, онда біз бұл мәселені әрі қарай зерттейміз. Өйткені бұл жерде атамыздың азаматтық алуына ешқандай да бір кедергіні көріп тұрған жоқпын. Яғни біздің бағдарламада заңсыздыққа жол жоқ. Біз әрі қарай кеттік. 30 жылдан бері еш жерде тіркелмеген, құжаты жоқ, ешқандай тізімде жоқ ақсақалды ауыл әкімдері танимы. Әкімдікке келдік. Тұйық ауылында учаскелік полиция қызметкері жоқ. Мына әкімнің орынбасары, Тұйық ауылдық әкімдігінің орынбасары. Аты-жөніңіз кім болады? Бақытжан Мәлібек. Сізде де учаскелік полиция қызметкері жоқ мүлдем? Мүлдем жоқ емес. Кеген ауданың, кеген ауылдың мен Тұйық ауылдың екеуінікі бір. Мына атамызды танисыз ба? Танимын. Абыхан атамыз. Абыхан атамыз. Бұл кісі 30 жылдан аса құжатсыз жүр. Бұл кісінің қызына да бәріне де көмектестік біз қолымыздан келгенше. Жаңағы неге де бар, миграцияға да куәлік жасап береміз деді. Ол кісі, бұл кісі жаңағы қызыл паспортын жоғалтып алған ғой. Сондықтан Қытайда несін алғызды? Бұл кісі тұтып алып көліктің көшірмесін алғызды. Көрдік. Оны бейіл алғызды. Көмектестік. Біз жүгірдік, бірек құжатын жасауға өзім біздің ауыл әкімі тікелей тапсырма беріп. Бұл кісі заң бұзып жүрген жоқ па? Заң бұзып жүрген. Егер көші-қон заңына сүйенетін болсақ, бұл кісі біздің елде заңсыз жүр. Өйткені Қазақстан Республикасының азаматы емес. Тізімде де құжаттар да жоқ, сайлауға да қатыса алмайды. Барлық құжаты бар. Сол миграция туралы куәлікті тіркелді де қалды. Қазақстанның туу туралы куәлігі болмаса, біз бұл кісінің жеке басын куәландыратын құжатты беруге болмайды деген заңды еш жерде естіген жоқпын. Сондықтан осыны кім айтты сізге? Көші-қон полициясының қыздары. Көші-қон полициясының қыздарынан сұраймыз. Қайдан ойлап тапқан, кім ойлап тапқан, қандай заң екен? Дұрыс па, ата? Дұрыс. Шаршаған жоқсыз ба? Жоқ.
Туйық ауылында не бәрі 220 түтін бар. Мыңнан аса тұрғынның екеуінде құжат жоқ. Туйық тұрғынның түйткілі даудамайсыз шешілеме қазір аудандық полиция бөлімнің басшысынан сұраймыз. Мен есім Жазира Бегалы болады, даудамайсыз бағдарламасынан. Полиция бөлім басшысымен қалай жолға болады екен? Полицияның есігінен кедергісіз кірдік, ары қарай кіре аламыз ба, бізді қабылдап сұхбат берем, әзірге белгісіз. Полиция қызметкерлері бірінен кейін бірі ғимараттан шығып, тез арада ауладан кетуімізді талап етті, ал бізге сұхбат алу керек. Бізде жұмыс бабымен келдік, бізде сіздерге ерігіп кірген жоқпыз. Мен КТК телеарнасының журналистімін, сіздерден ресми сұхбат талап етемін. Күтіп тұрайық осы жерде. Осылай ғой, ана жерге бар, бәлем жөндейді, көші-қон полициясы жөндейді. Яғни көші-қонға барасыз, ол қайтарып жібереді? Қайтарып жібереді, осылай әңгім. Көші-қон қызметінің аға инспекторы сұхбат беремін деп бөлмесіне шақырды. Бұл жерде енді қызыл паспорт болған дейді, якобы. Енді көшірілештен кез жоқ болғаннан кейін қызыл паспорт алған жерге біз запрос жібердік. Бір емес екі жыл қатарынан жібердік бұл жерге. Бірақ именно жаңағы жіберген жерде қызының айтуы бойынша атаның жаңағы ең алғаш некеге тұрып қызыл паспорт алған жерінен запроста архивте жоқ болып шықты. Ол кезде қызыл паспорт болды ма сіздер некеге тұрғанда? Енді не істеу керек, атаға енді не істеу керек, айтыңызшы? Осы жерде өсіп, ұрпағы, немерелер өсіп өніп жатыр. Біз жерде туған жоқ деп отқаны жоқ қой бізге. Осы жерде туғатын бізде өлең. Енді не істеу керек ол кісіге? Архивте ұсталмай тұр ғой, көрдіңіз ба? Аудандық полиция бөлімі басшысының орынбасары келді. Оның айтуынша Абыхан Мұханов қызыл паспорт алмаған. Жоғалған құжатты қара паспорт деп тіпті мұрағаттан дерек табылғанын айтты. Құжаттар жинақталғаннан кейін міне папка жасалынып, Алматы облысындағы біздің көші-қон қызметі басқармасына жолданған. Сөрден қазір мына жерде сөрден жазып берген қағаздары бар. Өтпей, кері қайтарылды. Себебі бірінші дейді, сотқа жүгіну қажет. Жеке басын анықтау керек. Себебі 1953 үлгідегі төлқұжат Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің есебінде негіз болып саналмайды. Яғни бұл кісіде қара паспорт алған кезінде. Оның мен архивін таптым, оның кедва кітабы ғана тұр. 75 жастағы қария 75 жыл бұрын Қытайда кіндігі кесіліп туылды, сол жердің туралы куәлігін алған азамат. Номер 85-ші бұйрығы ішкі істер министрінің сол жерде жазылған. Егер азаматтың қолында ту туралы куәлігі болса, Қазақстан ту туралы, соны негізге алып, біз бұл кісіге форма 13. Қалай сіздер, кім береді бұл кісіге ту туралы куәлікті? Бұл кісі бұл жерде туылған жоқ. Ту туралы куәлікті алу үшін бұл кісі осы жердегі перзентханада туылғанын айғақтайтын анықтама талап етесіздер ертең. Көрсетілген біздің бұйрықтың негізінде енді қабылданбай отыр ғой. Біз де түсініп отырмыз. Енді біздің өзіміздің аудандық сот арқылы шешілетін мәселе ғой. Иә. Ахат бөліміне барып, осы уақытқа дейін шешпедіңіздер, 2019-дан бері құжаттың бәрін жинап жүгіріп жүр. Бұл кісі сот арқылы шешім шығарып, Қазақстан ту туралы куәлігін алып келсе, біз сразу азаматтықты бере аламыз. Ту туралы куәлікті қалай береді сот, егер бұл кісі бұл жерде туылмаса? Сотқа барыңыз дейді, міне соттың да жауабы тұр. Яғни бұл жерде біздің ешқандай қатысымыз жоқ деп кеген аудандық және оған теңестірілген соттың судьясы Мынтықбаева жауап берген. Енді біздің ақсақал қайда бару керек? Полиция қызметкерлері жауап таппай қағазға қайта-қайта үңілді. 30 жыл тіркеуде не тізімде жоқ, құжатсыз қария тағы да шарасыз. Бұл мәселенің қалай шешілетінін біз білмейміз. Қазақстанда кез келген азамат заңды түрде 5 жыл тұрақты мекендеген жағдайда, немесе 3 жыл заңды некеде тұрған адамдарға азаматтық алуға рұқсат етіледі. Өкінішке қарай қарияның құқығы бұзылып отыр. Қазір біз аудандық сотқа мен өзім тікелей барайын. Сөйлеп мына қазір сіздердің қайтарып берген мына қағаздарыңыз бойынша жауабы соттың. Ол кісілерден консультация сұрайын. Біз де қазір сотқа барамыз. Біз де барып сотқа барайық, соттың пікірін білейік. Өзіміздің облыстағы жаңағы көші-қон қызмет басқармасынан өрден де сұрап, содан кейін бұл кісіге көмектеспейді емес, көмектесеміз, құжаттандырамыз. Ауыл әкімдігі мен балалары жинаған екен, міне бүкіл құжаттар тұр. Біз енді осы аудандық сот туралы куәлік жасай ма 75 жастағы қарияға, қазір барып білейік. Жүріңіз ата, сотқа барайық.
сен салар да мен салар, атқа жемді кім салар деп, 30 жылға жоқ құжатсыз жүрген қарияны жетектеп, Кеген аудандық сотына келдік. Өйткені бұл мәселенің дәл қазір дау дамайсыз шешілетін түрі жоқ. Сәлеметсіздер ма? Мен есім Жазира Бегалы, дау дамайсыз бағдарламасын жүргізушісі болам. Ту туралы куәлігі Қытай Республикасында туған. 62 жылы Қытай мен КСР арасындағы келісім шарт болып, бұл кісілер ата жұртқа оралған. Бірақ қызыл паспортын жоғалтып алған. Қарасыздар ма сіздер? Енді құжаттар толық болса, қаралуға жатады. 1971 жылы алған екенсіз. Одан кейін құжат, қызыл құжатты неге алмадыңыз? Бұлай бұлай не алу? Малға шығып кет. Алмады қой. Мен қара паспорт 400 алмай қалдым ғой, сәрекер ол сұрап өтіп кетті. Штраф салатын. Ән сөрінген сол қара паспортын жүріп. 12 жылдан бері ел жұрт қатарлы зейнетақын да ала алмай отырсыз. Ала алмадым, иә. Медициналық көмектен қағылып отырсыз. Әлеуметтік көмек ала алмайсыз. Қалааралық ешқайда көліктерге міне алмайсыз. Ұшаққа міне алмайсыз. Көрдіңіз ба? Иә. Кім кінәлі енді ата? Мен өзім кінәлі, оған кім кінәлі? Өзім кінәлі мен оған. Басқа кінәлі ешкім жоқ. Әрине бұл 2-3 айсыз шешілмеді. Дегенмен де сіздің жеке куәлігіңізді алғанда тағы да кездесеміз, ата. Сонымен Қытайда топ кеңес одақ тұсында оралған құжатсыз қарттың түйткілі тығырыққа тағы тірелді. Кеген аудандық соты Абыхан Ақсақалдың өтініші бойынша 2-ші мәрте 14-ші қыркүйекте сот жеке куәлік беретін орган емес деп ұйғарым шығарды. Сонымен азаматтық алу үшін қандай құжаттар керек? Еңбек кітапшасының көшірмелері болады, кейбір кісілерде училище техникумды оқыса дипломдары болады. Одан кейін аттестаты болмаған кісілер мектептен өзінің қай жерде оқыды, қай ауылда, сол жерден мектеп директорының архивінен көтертіп анықтама алып келеді. Бірге туған бауырлары болса, бір аттас фамилияда, ол кісілердің құжаттарын алып келсе, кейбіреулердің жанұясы болады, балалары әйелінің фамилиясында. Некеде болмаса да ол кісілердің, мысалы, балаларын тұтыралу жерінде жаңа кісінің әкесі деген жерде жазылып тұрса, ол құжаттарды әкеп өткізе алады. Көші-қон қызметкері тізіп шыққан құжаттар Абыхан атаның мәселесін шешуге көмектеспеді. Кеген аудандық полиция бөлімі басшысының бірінші орынбасары уәдесін ұмытып кетті. 2 ай өтті. Ішкі істер министрлігіне хат жолдадық. Бір аптадан бері жауап жоқ. Қартты да бізді де сергелденге салған қара паспорт, ол қандай құжат? Алматыдағы мемлекеттік мұрағаттан іздейміз. Біз деген қара паспорт осындай екен. Мемлекеттік мұрағаттан таптық. Бұл құжат кезінде кеңес одағында 32 жылдан бастап паспорт жүйесі енгізілген. Содан кейін бар 1953 жылы мынау Сталин қайтыс болғаннан кейін паспорт жүйесінде жаңадан өзгеріс енгізіліп, мына ішкі істер министрлігінің жанынан осы паспорт беретін арнайы мекеме құрылған. Осындай паспорт бізде, бұл жеке қорда сақталып тұрған паспорт. Енді бұндай паспорттар қай кезге дейін болды? Бұл паспорттар негізінен мынау 1979 жылға дейін болды. Кеңес одағында 1979 жылы басталған халықты жаппай құжаттандыру науқаны 1984 жылға дейін созылған. Енді бұл кісіде паспорт, 53 жылғы паспортпен осы уақытқа дейін қалып қойғаны енді таңғаларлық жағдай әрине. Енді бұл қара паспортты бір несі, бұл жаңа 53 жылға дейін де 32 жылдан бастап шекаралық аймақтағы 100 километр жолақта өмір сүретін халықтың бәрінде паспорт болды да. Қаладағы адамдарда паспорт болды, өмір сүретін тұрғындарда, ал ауылдық жерлердегі шаруаларға паспорт берілмеген болатын. Қазіргі уақытта қара паспорт Қазақстан азаматтығын алуға негіз болмайды. Дәл осындай паспортты 1955 жылдан бастап Қытайдағы Кеңес одағының консулдығы Қытайдағы орыстарға және қазақтарға, бұрынғы Ресей империясының азаматтары болып табылатын адамдарға кеңінен тарата бастады. Әсіресе бұл паспортты тарату 1858 жылдары жаппай жүргізілді. Ал енді
958 жылдан кейін Кеңес одағының консулдық қызметі мен барлау қызметі бұл жаппай Кеңес одағына қайтып келуді насихаттай бастады. Қытайда тұратын қазақтардың басқа ұлттардың арасында. Содан кейін 1962 жылы шекара бірден ашылып тасталды да, бір айдың ішінде 110 мың қазақ тарихи атамекеніне оралған болатын 1962 жылы. Міне осы паспорттарды алдын ала таратылудың нәтижесінде. Ал біздің мақсатымыз Абылхан атамыздың мәселесін шешу. Рахмет сізге. Бағдарлама эфирге әзірленіп жатқанда Ішкі істер министрлігінің өкілі хабарласып, күрмеуі көп түйткілдің шешілетінін хабарлады. Кез келген құжатта форма дейін түбіртек бір құжаты архивте сақталады. Оның ішінде бұның фотосы, фотосуреті бәрі жабыстырылған. Ал бұл кісінің алған паспортында ондай құжат болмады. Сондықтан бұл кісіде біраз қиындықтар болды. Қазіргі кезде бұл кісіні 1991 жылғы 20-шы желтоқсандағы Қазақстан Республикасының азаматтығы туралы заңына сәйкес Қазақстан Республикасында үздіксіз туғанын бәрін дәлелдеп 30 күннің ішінде Қазақстан Республикасының жеке бас куәлігін алып алады. Қытайда туып, қазақ жерінде 59 жыл өмір сүрген атамызға 30 күннен кейін азаматтық беріледі. Қарттың жеке куәлігін қолына ұстап көрмейінше, біз де бұл мәселені жіті бақылауда ұстаймыз. Әр күндеріңіз дау-дамайсыз өтсін.